12 жасқа толған балаларға арналған. Ел үшін адал еңбек ету кез келген азаматтың парызы. Сәлеметсіз бе? Бұл елге қызмет бағдарламасы. Бүгінгі бағдарламада біз кез келгеніміз үшін өте маңызды мекеме, яғни Тараз қалалық азаматтардың хал актілерін тіркеу бөлімшесі туралы айтатын боламыз. Дәл осы жерде некеге тұрасыз, дәл осы жерде некені бұзасыз, немесе сәбиіңіз туылса да дәл осы мекемеден құжат аласыз. Ал мемлекеттік қызмет көрсету сапасы қандай екен? Қазір барлығымыз оны сұрап білетін боламыз. Көріңіздер. Мемлекеттік қызмет көрсететін мекемеде осы мекеменің басшысы, азаматтық хал актілерді тіркеу бөлімінің басшысы Бақтынұр Тілеубек қызымен бірінші сұхбат құрған жөн көрдік. Осы мекеменің жұмысы қандай, мемлекеттік қызмет көрсетесіздер, оның ерекшелігі неде, сол туралы айтсаңыз. Афат бөлімшесі 7 мемлекеттік қызмет көрсетеді. Оның ішінде неке қию, туу, тіркеу, оның ішінде неке бұзу, қайтыс болу, қайталама және анықтамаларды беру қызметтерді көрсетеміз. Және де тегін атын өзгерту, түзету, енгізу, жою, соның барлығы азаматтық хал актілерін тіркеу бөлімшесі қызметтерін көрсетеді. Қалалық ахат бөлімшесінде көрсетілетін қызметтің бір түрі бұл туу туралы куәлік беру. Әрине, сәби дүниеге келгенде отбасы үшін үлкен қуаныш. Дегенмен де оны рәсімдеу керек, құжаттың өзінің жауапкершілігі бар, сол туралы біздің осы бөлімнің бас маманынан сұрап көрейік. Қазір қаламызда бала туу саны Аллаға шүкір өсіп келеді. Және де қалада бізде орналасқан екі перзентханамыз бар. Сол себептен бүкіл облыстық аяғы ауыр азаматшаларымыз бәрі біздің орталықтан келіп босанады. Және де құжаттардың бәрін біздің Тараз қалалық АХЖ бөлімінен алады. Көбінесе. Қазіргі таңда бізде туу туралы куәліктеріміз күніне 40-50-ге дейін тіркеу бар. Иә, тіркеуіміз. Қазіргі таңда электронды түрде ЕГОП порталымен тапсырады. 14-14 әйел босанады, азаматша сол кезде ол кісіге құшақтау келеді. 14-14-тен сол SMS арқылы жауап береді. SMS арқылы бізге түседі ЕГОП-тан. Біз орындаймыз. Дайын болған кезде ол кісіге дайын деген SMS келеді, алып кетеді. Және де кастинг предложение де бар қазіргі таңда. Электронды түрде цифровой Қазақстанда қазір сол Каспи мен Халық банктен предложениесінде бар. Сол кісілер сол арқылы да тапсырады, бізге түседі. Және де халыққа қызмет көрсету орталықтарынан да тапсырып, өздері барып тапсырып, және сол жерден алады. Ал электрон түскен жағдайда құжатты бізден алып кетуге тура келеді. Ал енді мынау екінші, олар әрине өзі босанып, толық отбасында туған балалардың куәлігін беру енді ол оңай шығар. Ал бірақ әкелік таныту соның құжаттарын беруде қандай ерекшеліктер бар? Қиындықтары қазіргі бізде бір айта кететін мәселе некеге тұру деген мәселені кеш қалып баратыр да, артқа қалып баратыр. Қазіргі жастарымыз деп айта алмаймыз, енді өзіміз де жастың қатарындамыз ғой. Некеге тұру дегенде біз бұрында ата-аналарымыз селқос қарайды ғой, селқос қарайды да, бір жаңағы гражданский брак деген мәселе керек алып баратыр қазіргі таңда. Сол себептен сол бізге сәл қанша неден газетке де жариялап жатыр, радиодан да беріп жатырмыз. Сонда да бір селқос қарау көбейіп бара жатыр. Себебі жаңа азаматтық неке, бізде азаматтық неке деп селқос қарайды. Әкелік тану қиындау болады. Әкелік тану қиындау, себебі ата-анасы екеуі бірге келіп өтініш жазып осы жерден тапсыру керек. Енді демек неке куәлігі болмаса да бере бересіздер, иә? Әрине бере береміз. Бала дүниеге келгеннен кейін әкесі мойындап тұрғаннан кейін әкесінің атына жазып беруге біз тура келеді. Ал сол азаматша азаматтарымыздың бәрі некеге тұрып, неке куәлікпен үйде отырып
жаңағы цифровой Қазақстанды қолданып SMS-пен тапсырып SMS-пен пособиясын алып SMS-пен садикке тұрғызып отырса дейміз. Өмір болғасын әртүрлі жағдай болады. Егер де құжаттарыңызға қандай да бір өзгертулер енгізетін болсаңыз да, дәл осы мекемеге келесіз. Осы мекеменің бас маманы Нұржамал Тұңғышбайқызы құжаттарға өзгерістер енгізу туралы толығырақ айтып өтсеңіз. Ол қызметтер қалай көрсетіледі, сұраныс қандай болып жатыр? Қызмет сапасы туралы айтсаңыз. Бұл мемлекеттік қызметтің бір түрі. Бұл бізге халыққа қызмет көрсету орталығы арқылы немесе осы ахат бөлімшесіне келіп азаматтардан өтініш түседі. Құжаттарда мысалы туу туралы акт жазбасында, неке қию акт жазбасында қателіктерді түзету туралы ол халыққа қызмет көрсету орталығынан келген өтініштерді біз қарастырып, акт жазбалар барлығы бізде ахат ақпарат жүйесінде тіркелінген, сол жерден дәлелдеме құжаттарды шығарып, түзету енгізіп, қайтадан халыққа қызмет орталығына. Қанша уақыт мерзімінде орындалады? 7 күннің ішінде, 5 күннің ішінде орындалады. Демалыс күнімен 7 күн бойы есептелген. 5 күн орындалу уақыты. Туу туралы куәлікке, мысалы, мамандардың тарапынан қателік кетсе, қалай жөндейсіздер оны? Мамандардың тарапынан қателік кетсе, ол жерде өзіміз сразу жөндейміз. Сосын тегін атын, әкесінің атына өзгеріс енгізіп атады. Некеге тұрған кезде, мысалы, күйеуінің тегіне көшеді. Содан кейін біраз уақыт өтіп, ойланып, өзінің қыз кезінде қайтадан тегін қайтарғысы алғысы келеді. Сол кезде де халыққа қызмет көрсету орталығы арқылы бізге өтініш келіп түседі. Осы жерге келіп, біз орындап, қайтадан неке қию туралы куәлікті шығарып, өзінің қыз кезіндегі фамилиясын мысалы қайтарып береміз. Немесе керісінше болған жағдайда, например, өзінің қыз кезіндегі фамилиясында неке қиюдан кейін қалып қойса, олардан кейбір күйеуінің фамилиясына тегіне көшемін дегенде өтініш келіп түсіп жатады. Бұл бөлімде еще тағы да акт жазба жоғалып кетіп жатқан акт жазбалар кездесіп жатады, соларды қалпына келтіреміз. Өтініш келіп түседі, өтініштің бәрі халыққа қызмет көрсету арқылы орталық арқылы түседі. Олар қандай құжаттарын әкеп өткізу керек сізге? Дәлелдеме құжаттары болса болды, мемлекеттік баж салығы бар төленетін. Соларда жеке куәлігін алмаймыз, ол бізде базада бәрі тұрады. Өздерің болса туу туралы куәліктерінің көшірмесін жоғалып кетіп жататын, оның көшірмесі тапсырып жатады, міне бар, түбірі жоқ деген сияқты. Облыста жібереміз, бар ма жоқ па түбірі жоқ деген жағдайда, жоқ па жауап алып жатқан жағдайда қалпына келтіріледі. Осы Ахат бөлімшесінің, Тараз қаласының Ахат бөлімшесінің мұрағаты. Мұрағат бізде 1937 жылдан бастап сақталған. Бұл мұрағатта 7 түрі кітап бар. Неке қию, туу, қайтыс болу, әкетану, тегін атын өзгерту, мерзімі өткен туу мен қайтыс болу, акт жазбалар сақталынған. Мысалы, ала кететін болсақ, мынау 1979 жылдың кітабы бар. Бұл кітаптар қолмен жазылған кітаптар, олардың бәрі қазір цифровизация болып, сканер мен компьютерге кіргізіп, қазір бұл жағдай азаматтарға өте ыңғайлы болды, себебі олар ЕГОВ пен Каспи мен немесе халық приложениясымен өздерін неке қию куәліктерін немесе туу, сол неке бұзу, сол құжаттарын өздерін приложениялармен көре алады. Ал енді мұрағатымызда бір бас маман және де екі әдіскер жұмыс атқарады. Мұрағаттың жұмысы өте үлкен және жауапты жұмыс. Бізде халыққа қызмет көрсету орталығы арқылы қайталама куәліктер мен анықтамалар орындаймыз. Қайталама куәлік 3 жұмыс күнінде орындалады. Анықтамалар орындалады 3 жұмыс күнінде. Және электронды түрде түседі, бір жұмыс күнінде орындалады. Қазақстан бойынша барлық азаматтар, тұрақты мекенжайы бойынша емес, Қазақстан бойынша соны арқылы қабылдаса өткізсе болады. Өмір тек қуанышты,
немесе жақсы сәттерден ғана тұрмай, сонымен қатар әттең айлары да бар. Егерде неке бұзатын болсаңыз, немесе жақыныңыз қайтыс болатын болса, осы бөлімде тиісті құжаттарды аласыздар. Аты жөніңіз кім, неке бұзу және қайтыс болу туралы осы жерге келеді ғой сізге. Таныстырма, мен Дүйсекова Жансая, Тараз қаласы Ахат бөлімшесінің әдіскерімін. Тараз қаласы бойынша неке бұзу және қайтыс болу бойынша тіркеймін. Қайтыс болу бізде медициналық ұйымдардан электронды келіп түседі, ал неке бұзу бойынша сот арқылы және біз ахат органдары арқылы неке бұзуға өтініш тастайды халқымыз. Неке бұзуы бір айдың ішінде бірлескен өтініш негізінде ажыратылады және сот арқылы ажыратылады, сот арқылы бір аймен алты айдың ішінде. Ал қайтыс болу халыққа қызмет көрсету арқылы келіп түсетін болса, біз бір күннің ішінде құжатын дайындауға береміз. Ал электронды түрде болса, қайталама түрде 5 күннің ішінде қайтыс болу барлығын алады. Неке бұзатындар былтырғымен салыстырғанда сан жағынан айта аласыз ба? Былтырғымен салыстырғанда сан жағынан ешқандай өзгеріс жоқ. Айына 40 адам некесін бұзылады. Ал қайтыс болу айына 240-250 адам қайтыс болып отыр. Былтырғымен салыстырғанда ешқандай өзгерістік жоқ. Бүгін 16 наурыз 2023 жылы некелеріңіз заңды түрде қиылды. Бүгіннен бастап сіздерді ері мен зайыбы деп жариялаймын. Құттықтаймын. Рахмет. Куәлікті сізге ұсынамын. Спасибо. Азаматтардың хал актілерін тіркеу бөлімшесіне келгенде ең бірінші еске түсетіні ол әрине некені тіркеу. Осы жерден отбасылық өмір басталады деген сенім, сондай наным қалыптасқан. Аты жөніңізді айтып, жұмысыңызды айтсаңыз. Тараз қаласы әкім аппаратының Ахат бөлімшесінің инспекторы Маратова Егерім. Неке тіркеу бөлімінде инспектормын. 2021-де 3304 жұп некеге тұрған, 2022 жылы 3336. Әр жыл сайын сол 3000 мен 3500 арасында. Сол өзгермейді ол сан. Сонша жұп бізде некеге тұрып жатыр жыл сайын. Қазіргі уақытта осы жылдың басынан осы 3 ай әлі біткен жоқ, бірақ 16-шы, бүгінгі 16-шы наурызға дейін 574 жұп некеге тұрды. Неке тіркеу биыл көп болатын сияқты ғой. Биыл көп болатын сияқты, бастамасы жақсы. Биыл бізде заң өзгерген, 2022 жылдың 15 тамызынан бастап неке тіркеу мерзімі 15 күнге қысқартылған. Бұрын бір ай бір күнде алатын неке тіркеу, неке қию туралы куәлігін қазіргі таңда ол кісілер 15 күнде алады. 15 күн түзбелік күнде. Ол үшін алдымен өтініш береді? Бірінші өтініш береді. Екі азамат келіп, неке өтініштерін қабылдаймыз. 15 күннен кейін ол кісілер бірге келіп, неке қию туралы куәліктерін бізден алып кетеді. Неке мерзімін қысқартып, ерте алуға ия болады. Ол үшін ол кісілер жүктілік туралы анықтама алып келу керек. Сонда ол кісілер 2-3 күнде алады неке қию туралы куәлігін. Ортақ балалары барлар да ерте ала алады. Осындай жағдайларда ол кісілер ерте алуына болады неке қию туралы куәлікті 15 күннен ерте. Ардақты әлеумет, хабарымызды сұхбатпен жалғайтын боламыз. Ол үшін біз Тараз қалалық Ахат бөлімшесінің бас маманы Нұржамал Тұңғышбайқызын студиямызға шақырдық. Нұржамал Тұңғышбайқызы, жалпы осы салаға қай кезде жұмысқа келдіңіз? Өзіңіздің жұмысыңызды, қызметіңізді қашан бастадыңыз? Қандай қызықтары мен қиыншылықтары бар бұл қызметтің? Сол туралы айтсаңыз. Мен Ахаж бөліміне 2011 жылдан бастап жұмысқа келдім. Осы уақытқа дейін бөлімшеде бас маман болып қызметін атқарамын. Жалпы Ахат бөлімшесінде әр адамның туғаннан бастап қайтыс болғанға дейінгі бүкіл өмірі рәсімделінеді. Туғаннан бастап туын тіркейміз. Ол кісі некеге тұрады, ол кісі өмірде әртүрлі жағдайлар кездесіп жатады, ажырасу деген сияқты, қайтыс болғанына дейін осы Ахат бөлімшесінде тіркелінеді ғой әр азаматтың. Жалпы осы сіздердің Ахат бөлімшесі 8 түрлі тіркеуді рәсімдейді екен, иә? Мемлекеттік. Ол туралы біз бағдарламада айттық, мемлекеттік. Соны тереңірек айтсаңыз тағы да.
азаматтық қала актілерінің тіркеу бөлімшесінде 8 түрлі мемлекеттік қызметтің түрі көрсетіледі. Оның ең бас біріншісі тууды тіркеу. Тууды тіркеудің ішіне кіретіні әкелікті анықтау туралы, бала асырап алу туралы кіреді. Әкелікті анықтау дегеніміз, яғни некеде, заңды некеде жоқ болған жағдайда олардың орталарында бала болса, кімнің тегін алады деген сияқты, сол кезде әкелікті анықтау мемлекеттік қызметтің түрі көрсетіледі. Одан кейін бала асырап алу туралы әртүрлі жағдайлар кездеседі ғой. Осы 2022 жылы біздің Ахат бөлімшесінде 10293 тууды тіркеліпті. Соның ішінде әкелікті анықтау 936 адам. Демек, әлі де болса некеге тұрмай? Некеге тұрмай, орталарында бала болып, ортақ болып бар кездесіп жатады. Оның ішінде 40 бала асырап алу туралы соттың шешімімен бала асырап алады. Некеге тұру? 18 жасқа толғаннан кейін әрбір азамат енді некеге тұрады, құқығы бар ғой. Сол некеге тұру, осы 22 жылы 3336 адам некеге тұрыпты біздің Тараз қалалық Ахат бөлімшесінде. Сондай ақ, ол жерде жаңағы әр некеге тұрған кезде біреу жаңағы жолдасының тегіне көшкісі келеді, біреу өзінің жаңа тегінде қалғысы келеді демекші, жолдасының тегіне көшкен 70 пар, жаңағы жұп, 70 жұп жолдасын тегіне көшкен екен біздің былтырғы жылы, 22 жылы. Ал неке бұзу болса 22 жылы 486 жұп неке бұзылыпты. Жалпы осы неке бұзуда қандай себептерге сүйенеді көбіне? Көбінесе жаңағы неке бұзуда бізде соттың шешімімен бұзылады. Ал бізге, біз өзіміздің Ахат бөлімшесіне келіп неке бұзылған жағдайда, олардың, яғни араларында ортақ бала болмаған жағдайда, жаңағы бөлісетін дүние мүлік болмаған жағдайда біздің Ахат бөлімшесіне келіп некелерін бұзады. Бұл жерде көбінесе айтатын, жастардың айтатын себебі мінезіміз сәйкес келмеді. Сондай себептермен келісе алмады, сол мінезіміз сәйкес келмеді дейді көбісі, несе жұптар. Сол сияқты сосын бізде ақ жазбалар тууды тіркеу, қайтыс болу 1937 жылдан бастап тіркелген бар базада азаматтық ахаж ақпарат жүйесінде. Сол жерлерде мұрағатта аха. Сол жерде көп нелерде акт жазбаларда мысалы қате кетіп атады, тегінде атында демекші. Сол жерде түзету енгізу болады. Кейбіреулер, жұма тоңшпағызы, кейбіреулер атын қазақша аударып жатқандар көбе. Көп. Оф пен ефті алып тастап, олы, қызы деп ауыстырып. Көп, ондайлар көп. Оф, ефті алып тастап жұрнақтарын. Олы қызын жалғап жатқандар көп ондайда кездесіп жатады. Содан кейін барып жаңағы бізден туу туралы куәліктерін қазақшаландырып алып, содан кейін барып жеке куәліктерін ауыстырып жатады. Сол сияқты жаңағы тегін, атын, әкесінің атын өзгертіп жатады. Олар да келіп бізде мысалы 22 жылы 172 болған екен 22 жылы. Ал 23 жыл ондай болған жоқ па әлі? Болды, бірақ та енді 190 өтті ғой енді. 190 өтті. 23 жылы 67 адам тегін атын немесе әкесінің атын өзгертті. Осы уақытқа дейін. Сол сияқты ақ жазбаларға өзгеріс енгізілді. Былтыр 22 жылы 1561 ақ жазбасына түзету енгізіліпті. Демек, жұмыстарыңыздың өзінің жауапкершілігі, қиындығына қосақ, қызықтары да бар. Қызықтары да бар. Әрбір адамдармен, көп адамдармен жұмыс істейсіздер, е? Иә, олар келіп жаңағы өздерінің жағдайларын айтып атады. Ажырасу себебін айтып атады. Қате қалай болып, жаңағы ақ жазбаларына қалай қате болып түсіп атқандарын айтады.
сол сияқты жоғалтып алады кейбіреулер куәліктерін, акт жазбаларын таба алмай жатады. Соларды акт жазбаларды қалпына келтіреміз. Немесе жаңағы акт жазбаларды қалпына келтіру деген, жаңағы туу туралы куәліктерін жоғалтып алып, ол жаңағы архив мұрағаттан табылмай жатады. Сол кезде 22-ші жылы былтыр 135 акт жазбасын қалпына келтіріп біз. Содан кейін тағы да жаңағы Өзбекстан, Қырғызстан мемлекеттерінің сояқтан акт жазбалары тіркелініп, куәліктері сояқта бар, ол ақпарат жүйесінен шықпайды, ақаш ақпарат жүйесінен шықпайды. Соны да бастан қайтадан қалпына келтіріп, Қазақстан осы біздің еліміздің туу туралы куәлігі береміз. Қалпына келтіріледі, солардың барлығы тіркелінеді бізде. Онда біз сіздердің жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Рахмет. Рахмет сұхбатыңыз үшін. Рахмет. Біз бүгін елге қызмет бағдарламасында азаматтардың кез келген өмірлік сәтін рәсімдейтін құжат беретін Ахат бөлімшесі туралы айттық. Осы бөлімшенің жұмысын кеңірек сіздерге таныстыра білдік деп ойлаймыз. Егер де осы мекемеге қатысты сұрақтарыңыз болса, біздің елге қызмет бағдарламасына хабарласуларыңызға болады. Келесі эфирде жүздескенше аман сау тұрыңыздар, сау саламатта болыңыздар.